Бүгін Алматыдағы Қазақ қыздар мемлекеттік педагогикалық университетінде заманауи талаптарға сай жаңа студенттер сарайы ашылды. Салтанатты ашылу рәсіміне елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қатысып, студенттерді жоғары оқу орнының оқытушы қауымын жаңа студенттер үйінің ашылуымен шын жүректен құттықтады. Мен сіздерге жақсы білім алып, білікті маман ретінде өз елінің лайықты азаматы болуларыңызды тілеймін, деді елбасы өз сөзінде. 450 білімгерге арнап салынған студенттер үйі халықаралық стандарттар талаптарына сай салынған. 9 қабатты ғимараттың іші толықтай техникалық құралдармен жабдықталған. Ғимараттың ішінде кинозал, интернетке қосылған кітапхана да бар. Бірінші қабатта сұлулық салоны, сонымен қатар жаттығу залдары соңғы үлгіде жабдықталған. Жатақханада жанға жайлының бәрі бар. Бойжеткендердің бос уақытты ұтымды өткізуіне де бар мүмкіндік ойластырылған. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың Құрбан айт мерекесі күнінде студенттер үйіне келуі жастарды қуанышқа бөледі. Еліміз үшін аса маңызды оқиғалардың бірі ол 7-ші қысқы Азияда ойындары. Бүгінде айтулы шараға байланысты Алматы мен Астана қалаларында қарқынды жұмыстар жүргізілуде. Міне енді бірер айдан кейін дәл осы жерде Азия ойындары өтпек. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қаламыздағы дайындық жұмыстарын тексеру мақсатында бірқатар нысандарды аралады. Соның бірі Медеу мұз айдыны. Елбасы 2011 жылы 7-ші қысқы Азия ойындары өтетін Алматыдағы спорт нысандарының әзірлігімен танысу үшін бүгін Алматыдағы Медеу спорт кешенінде болды. Әйгілі мұз айдынындағы негізгі құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын. Ал Қазақстан 2011 жылғы қысқы Азия ойындарын өткізуге дайын. Бұл жұмыстар сапалы түрде озық технологиялармен жүзеге асырылды. Сондай-ақ алдағы қысқы Азия ойындарына арнап салынған нысандардың қазақстандықтарға ғана емес, Қазақстандағы туризм индустриясының дамуы да оң ықпалын тигізбек. Елбасы өз сөзінде елімізде алғаш рет өткелі отырған қысқы Азияда нысандарының кейбірі жаңадан салынып, кейбіреуі күрделі жөндеуден өткізілгенін де айтты. Жалпы Астанада жалауын көтеретін Азияда ойындарының жабылу рәсімі Алматыдағы Медеу спорт кешенінде өтеді деп болжануда. Алматымызда, Астанамызда қысқы спорт жөнінен Азиядағы жарысқа дайын деп айтуға болады. Бұның барлығы көріп тұрған объектлеріміз сол жаңағы жарыстарға да керек, бірақ Алматыға, Қазақстанға, елімізге абырой әкелетін үлкен дүние жүзіндегі тұңғыш озық технологиямен жасалған осындай жаңа қондырғылар жасаған объектлер болды. Бұл елдің қуанышы болып саналады. Жалпы кешегі қаланы аралап университеттерді кездескенім, жолдарды көргенім, барлығы Алматы қаласында әкімшіліктің басқаруымен қыруар үлкен жұмыстар жасалып жатқанын көрсетеді. Бұл шақта Алматыны, Алатаудың өңірін, Алматы облысында үлкен туристік кешендер жасайтын боламыз. Көп адамдар келетін болады. Мұндай қаланың жанында тұрған тау шаңғысымен жүретін мұндай мұз айдыны бар мемлекеттер дүние жүзінде өте аз. Қолға алынып жатқан шаралар біріншіден еліміздің беделі үшін маңызды болса, екінші жағынан Медеу, Шымбұлақ және басқа да спорт нысандары ұзақ жылдар халықтың игілігіне қызмет ететін болады. Өз сөзінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев күллі жамағатты Құрбан айт мерекесімен де құттықтап өтті. Бүгінгі мінекей Құрбан айт кезінде кездесіп тұрмыз. Баршаларыңызды Құрбан айт мерекесімен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. 2011 жыл Қазақстан үшін спорттық бәсеке жылы болып тарихқа енбек. Сонымен қысқы Азия ойындарының басталуы да алыс емес. Еліміз үшін үлкен сын болатын мұндай халықаралық деңгейдегі шараның өз деңгейінде өтуі біздің мақтанышымыз, мерейіміз болмақ. Сая Меңдеке, Дмитрий Иванов, СТВ телеарнасы.